Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз сіздермен табада пісетін өте дәмі ерекше болып шығатын ханумды бірге дайындаймыз. Менімен бірге менің каналымнан алыстамай, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен суымыздың үстіне 1 шай қасық тұз салып, жақсылап араластырамыз және електен алдын ала өткізіп дайындап қойған ұнымыздың үстіне 1 жұмыртқамызды жарып салып, жақсылап қолымызбен қаттылау қамыр елейміз. Достар, бұл қамырдың дайындалу жолын, яғни қанша мөлшер қажет екенін төмендегі описанияға сіздерге жазып қалдырып кеттім. Сол жерден кіріп қарасаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді болары сөзсіз. Қамырымыз дайын болған соң бетін шарашамен жауып 10 минутқа қалдырамыз. 10 минуттан соң осылай тағы бір басамыз. Сол кезде біздің қамырымыздың иі қанып өте жақсы жайылатын болады. Оған дейін біз салмасын дайындаймыз. Салмасына мен етті жақсылап жуып, ет тартқыштан өткізіп дайындап алдым. Және аздаған майды қосып жібердім. Сол кезде салмасы өте дәмді болып шығады. Және салмасына жаңағы фарштың үстіне 1 пиязымызды ұсақтап турап салатын боламыз. Және де үстіне дәміне қарай тұз, бұрыш және кез келген өзіңізге ұнайтын дәмдеуіш қосып, жақсылап араластырып жібереміз. Осымен біздің салмамыз дайын. Егер сіздер ішіне май қоспайтын болсаңыздар, 2 ас қасық сұйық май қосып жіберсеңіздер болады. Енді біз тамағымызды қуыруды бастаймыз. Ол үшін менде жарты пияз болған. Соны осылай ұзынша етіп турап аламыз. Және де қалауыңызша сәбіз қоссаңыздар да немесе қоспасаңыздар да болады. Үккіштің көмегімен 1 сәбізді өткізіп аламыз. Содан соң қызып тұрған табамыздың үстіне сұйық майымызды құйып, жаңағы турап қойған ең алдымен пиязымызды салып, сарғайғанша жақсылап 3-4 минут аралығында қуырып аламыз. Пияз қуырылып жатқан сәтте үстінен сәбізімізді салып, тағы бір жақсылап араластырып, бірнеше минутта қуырып аламыз. Және ең соңынан өзіңізге ұнаған кез келген қызыл, жасыл, сары, тәтті бұрышты, яғни болгар бұрышын қоссаңыздар болады. Менде қатырылған түрі болғандықтан бірден алып қатырылған түрін салдым. Біздің пияздарымыз қуырылып жатқан сәтте дайындап қойған қамырымызды осылай қолымыздың көмегімен жақсылап басып, оқтаулап сатын боламыз. Мінекей, ең алдымен осылай қолдың көмегімен басатын болса, қамырымыз жайғанда оңай әрі дөңгелек болып жайылатын болады. Қамырды жаю барысында оқтауға қатты күш салмай, нанның 2 шетінен ұстай отыра жаятын боламыз. Сол кезде сіздің қамырыңыз біркелкі болып шығатын болады. Және қамырды барынша бір тегіс әрі жұп-жұқа етіп жаюға тырысатын боламыз. Осы сәтте біздің қуырылып жатқан пиязымыздың үстіне шамамен 1,5 кружка су құятын боламыз және қайнағанша астын шығарып қоямыз. Оған дейін біз нанымызды ысып аламыз. Мінекей, нанымызды жайған соң үстіне сұйық майды міндетті түрде жағып шығамыз. Шөткімен жақсаңыздар да болады. Қолмен тез болғандықтан мен қолмен жағамын үнемі. Және үстіне жаңағы дайындап алған салмамызды салып, барлық жеріне жеткізе отыра, сала отыра, бір тегіс етіп жайып шығамыз. Салмамыз салған соң дәл видеодағыдай рулет секілді барлығын орап шығамыз. Орап болған соң ең соңында жақсылап біріктіретін боламыз ұштарын. Мінекей, енді осыны абайлап досканың үстіне салып, жаңағы қайнап тұрған біздің табамыздың үстіне біздің рулетімізді абайлап саламыз. Және де қақпағын жауып, баяу отта 40 минут ішінде пісіріп аламыз. Мінекей, осымен біздің өте дәмді әрі жұмсақ, нәзік болып шығатын рулетіміз дайын. Сіздер де міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Қараңыздаршы, қамырының өзі видеодан ақ көрініп тұр, жұп-жұмсақ болып шыққаны. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Мөлдір.